Баршаларыңызға қайырлы күн, достар! Үйік жағдайында осындай картошка жасайтын боламыз. Мен бірге болдыңыздар, және маған тіркеліп, лайк басып, және комментарий жазуды ұмыт кетпеңіздер. Енді мына үгітілген печеньямызға какао саламыз. Одан кейін ерілген сары май, тек қана жылы күйінде болу керек. Және сгущенка. Осының бәрін араластырып шығамыз. Енді дайын болған массамызды осылай қолдың көмегімен домақтап, немесе өздеріңіз қалауларыңыз бойынша жасап шығасыздар. Мен осында сопақша қалдырдым. Міне енді біздің картошкамыз дайын болды. Мәсірмен болған долғанай. Сау саламатта болыңыздар.